Соңғы ақпарат. Алматыда көрнекті қаламгер зерттеуші әрі күйші Таласбек Әсемқұловты еске алу кеші өтті. Концертте оның шәкірттері өнер көрсетіп, естеліктерімен бөлісті. Шара Ықылас атындағы ұлттық музыкалық аспаптар мұражайында өтті. Қазіргі таңда 500-ден аса аспабы бар музей қоры белгілі күйші жасаған қалақ домбырамен толықты. Таласбек Әсемқұловтың дүние салғанына 1,5 жылдан асты, бірақ атқарып үлгермеген талай жоспары болған. Күйшінің музыкалық білімі де болмаған, сондықтан ол шәкірт тәрбиелей алмады, дейді зайыбы Зира Наурызбаева. Жоспарлар өте көп болды. Негізі ол кино саласына көп көңіл бөлді соңғы жылдары. Сонда өзінің жоспарлаған бір тізім бар, қандай киносценарийлер, киноромандар жазам деген. Соның тек қана бір шерегін орындаса орындаған шығар, басқасы қалды.